жаппай сенбілік аудан орталығындағы жастар саябағы және георгий канцев атындағы саябақта өтті Бұйылғы ылғалдың мол болу, болу себепті арам шөптері қаулап өскен іші қоқысқа толған қос саябақ аудан әкімнің назарын әлікті. соған орай барша мекеме қызметкерлері жұмылып таза қазақстан акциясына атсалысты ауылдың іші сыртын тас жолдар жағалауларды тазалау жұмыстары жүргізіліп қоқыстар шығарылды ұйымшылдықпен осы барлық ауданға қарасты қырыққа жуық мекеме және де 500 жүзге жуық қатысушы осы тазалық акциясына қатысуда тазалық акциясының мақсаты бұл демалыс орындарын көшелерді тазарту және де абаттандыру мақсатында болған осыға акцияға барлық ауылдық округтер қатысуда тазалық жұмыстарына аудан әкімі жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі комиссиясы мүшелері де қатынасты олар техника кіре жердегі жиналып тұрған ағаш қалдықтарын шығарып арам шөптерін жұлып қоқыстарды тазарту жұмыстарын жүргізді комиссия мүшесі тойған сариева әсіресе ойын алаңының тазалығына мән беру керектігін айтады өз еріктерімізбен шығып мына өзіміздің балдар ойнайтын ойын алаңын тазалауға таңертеңгілік жиналғанбыз қазір жұмысымыз өте қарқынды жүріп жатыр себебі балдар ойнайтын жерге өте тазалық көп қажет кішкентай балдарымыз әрі ойнап та жатыр өз балдарымыз бұл ойын алаңын шашып та жатыр сондықтан ойнайтын да өз баламыз шашатында өз баламыз биыл аудан бойынша 14725 тана ағаш отырғызылу қажет оның 4925 танасы данасы көктемде отырғызылады деп жоспарланғанмен төтенше жағдайға байланысты жоспар орындалмады 9800 дана көшет осы күзде егіледі қазбек айтқалиев махамбет ауданынан